Облыс әкімі алғаш рет этномәдени бірлестік өкілдерімен кездесіп, олардың жұмысымен танысты. Жиында сөз сөйлеген аймақ басшысы ассамблеяның келешектегі атқарылу керек жұмыстарын бекіту керек дейді. Бүгінгі кездесудің басты мақсаты біздің өңірдегі ең белсенді Батыс Қазақстан облысы ассамблеясының өкілдерімен танысып, келесі жарты жылға, келер жылға жоспар құрып, мәселелерді талқылау. Батыс Қазақстан облысы ассамблеяның құрамында жұмыстан жатқан әрбір қоғамдық бірлестік пен этномәдени бірлестіктің өкілдері қолға алған жұмыстарын шіпке тізіп, өзекті мәселелерін ортаға салды. Келесі жылы тіл туралы мемлекеттік бағдарлама аяқталады. Осы бағдарламада 2020 жылы мемлекеттік тілді меңгеру 95%-ға жетеді деп көрсетілген. Бұл көрсеткішке қол жеткіздік пе? Әрине жоқ. Осы мен баяғыда қазақ тілі қоғамын басқардым 10 жыл. Сол кезде 70% еді, қазір де 70%. Қазіргі таңда ұлт пен ұлыстың қасиетті ордасына айналған Қазақстан көпке үлгі болып отыр. Ел бірлігін сақтауда ассамблеяның алатын орны зор. Бүгінгі таңда ассамблеяның өкілдері маусымның аяғында әскери бөлімде орын алған жарылыстан зардап шеккен арыстықтарға көмек қолын созып, қайырымдылық шарасына атсалысуда. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК телеарнасы.